yemeyin aytayın. Иә, яна кичкене созып жетмейин. Дурус. Айтайын деген болса. Дурус, энди мына кортунча сайын жандыктан бастадык кой. Энди кийин осы адам калпында жетүү үчүн энди осы жерде салт-дастурдун орны эрекше кой. Энди осы Токберген агабыздын айтып атканы күндөгү халктын жүрөктөн табып атыр кой, жүрөгүнө орнукка атыр деп ой болот. Онун әді ойланып жүргендер қаншама бар. Енді ала жасса ата жол орын енді тұрды ғой нық аяғына деп ойлаймын. Енді ағылымыз бастап кетті. Қазір екінші кезең. Бұнда енді осы жерде қорытынды не деп айтар едіңіз? Осы жаңа жәндіктен бастап енді өзіміздің рухымызды көтеретін етегі өшкеннен кейін халыққа бір қорытынды айтып жіберсеңіз. Енді қазір мынау YouTube каналды қарасаңыз, 56 мыңға дейін жазылған екен ағаның есімде. Енді одында көп шығар. Сонда бір 10 сағаттың ішінде бір неде 5 мыңнан артық 6 мыңға дейін қарайды екен адамдар YouTube-ті. Енді соған қарағанда адамдардың бәрі оянып отыр. Өйткені мен мұны Құдайы барғанда да бір нелерді байқағанда әңгіме қылып отыр. Мен айттым, мынау халықтың оянып жатқан, бұл халық оянып жан жағына көз салып жатқандар. Енді иншалла жақсылық пен береке халыққа. Енді осындай неде болса бәрі де оянып көздері ашылып өздерінің ата бабаларын көтеріп дегендей әрбірінің шаңырағы астында жақсылық пен береке келеді. Солай елге де жақсылық келеді деп ойлаймын. Бұл ағаның үлкен ісі, ағаның жоспары. Бірақ оны түсініп жатыр, біреу түсініп жатыр, біреу көбі түсініп жатыр. Жанында жүріп те түсіне алмай кеткендері бар. Енді оларға білімді жаман емес, бірақ өз деңгейіне жетті ме дейді ме солар. Өз деңгейінде ғана, өз деңгейінде ғана ойлап арман қарай қалқым жоқ. Сонда айтады дейді. Біреулер YouTube-қа жазған ғой, мына жігіттер екі бұттың арасына салмай жатыр ғой. Енді сондай сөздер естігенде дұрыс емес шығар. Мен айтатын, енді қанша айтқанмен халықтар оянып жатыр, көріп жатыр. Өз бағасын беріп жатыр. Өз бағасын беріп жатыр. Бұл жерде әркім өз таңдауына. Өз таңдау өзінің келешек ұрпағына не қалдырады? Әлде жәндік күйде кете ме, әлде рухани қазақ болып беделі көтеріп өзінің еліне бір қызмет істеп кете ме? Таңдау өздерінде. Мен де кейбірлерді айтамын, егер адам азам десе малдан төмен болады. Мен солай айтамын. Ол көрініп жүр. Пенделер бар, мысалы анау қоқыстар аралап жүрген өзегі жылқы малын апарсаң да бармайды өзі қоқысқа. Сонда малдан төмен болып тұр ғой. Ал егер өсем десе періштеден жоғары болады. Ол жаңағы біздің әулиелеріміз, мысалға қаншама 70 әулиеміз бар ма, миғражға көтеріліп келген. Соның бірі маған ақпаратта келгенде Токберген ағаны миғраж көтерілді деген. Осындай көрдіңіздер ме? Енді адам көтерілем десе сондай дәрежеге дейін жетеді. Ол өзінің несінде, әр адамның өзінде. Мысалы іздену керек, талпыну керек, жаңағыдай таза ниетпен ақ жүрекпен жүрсе. Аға бітеді ғой, көрсе. Сонда не бұл? Бұл деген ауызға ие болды. Ана бір бірімізді жамандамай, сөз қылмай, жақсы ойлап жүрсек көп-көп нәрсеге жеткізеді. Әрбір айтқан сөзіміз, біреуді жамандағанымыз, ол артымызға ерген өзіміздің қарауымыз болады. Сол себепті әрқашанда жақсылық, әрбірімізге жақсылық ойлайық. Әмин. Айтқаны десін, рахмет. Бисмиллахир рахман рахим. Келесі тақырыбымыз мынандай болсын. Өткенде 2-3 күн ба, 3-4 күн өтті. Тағы да мынау құзырлы органдардан келіп, жаңағы ДВД-дан ба, сол жерлерден келді. Тағы да әкімшілік хаттама тастап кетті анықтама ретінде ағаға. Бұл жерде мәтіні мынандай. Қазіргі ағамызды миссионер деп енді жала жауып отыр. Миссионерлік жұмыс жасап отыр деп. Оның өзін тіркелу керек, тіркеуден өту керек деген бе, сондай бір тағы да бір арамдатылу не жасап отыр. Заң жүзінде миссионер деп. Енді ағамыз айтып отыр. Мен өз Қазақстанның тумасымын, Қазақстанда туған адам, ол қалайша миссионер болады дегендей.
Енді бұл жерде ағамыздың көп айтып отқан нәрсесі осы YouTube желісінде айтып отқан салт-дәстүріміз өзіміздің әдеп-ғұрпымыз сол жөнінде айтып отыр ғой жалпы. Өздеріңіз енді осы жөнінде осы жаңағындай құзырлы орындар айтып кететін нелеріңіз бар ма? Осы ағадан алып отқан нәрселеріңізді айтып кетіңіздер. Көріп отқан, біліп отқан жақсылықтарын айтсаңыздар өздеріңіз. Аға, ата сізден бастайық. Bismillahirrahmanirrahim. Bu zan degen hazır çok kıyım bu kaldı. Kalay bursa solay keti batır zan degen. Zan bombay kaldı özü. Bilmemin it egesin tanımaydın zaman boptur gaz. Her kim özünün bilgenin istep gitti. Zan degen ortalıkta toptalıp сүйтіп жалпы халыққа заң біреу ақ болатын еді. Қазір әр адамға әрбір заң шығып кетті. Әрбір келген мына құзырлы органның жігіттері сол көшеде тұрып заң шығара беретін болып қалды ғой. Ерге үлкен бір тәртіп керек болып отыр. Тура заң шығарып, тура тәртіп болып заңмен жүрсе ешкімге ешкім іштеңке демеседі. Рахметтен басқа сол жігіттерге ешкім іштеңке айтпас еді. Енді мына киініп жүрген киініп жүрміз. Сонда біз жалаңаш жүруіміз керек пе? Европейс болуымыз керек. Біз қазақ емеспіз бе? Қазақтың салт санасы болады, өзінің дәстүрі болады. Қазақтың өз дәстүрімен жүрген адамды жаңағыдай шеттен шығарып сен ондай болдың, сен мұндай болдың деп айтудың өзі со айтып атқан жігіттердің өзінде ар намыс ұяты болса ондай сөз айтпақ түгіл берге жоламайды. Жоламағанда осы сөзіңізді бөліп кетейін ата. Осы алдында бір келген кездерде жас жігіттер өзі бізден де менен де кіші енді бір 30-ға енді келген жігіттер шығар. Солар енді біздің мына киімімізді көріп қазақша сапамызды көріп, бөркімізді көріп таңғалып отыр. Қайдағы сіздер, сектасыздар деп, өзіміздің қарапайым қазақсыздар ғой деп көздері жетіп отыр жалпы. Бірақ бұл жерде енді бір арамдатулық болып тұр да. Арамдатулық сол жоғары жақтан тапсырма болған осында осы қалай да осылай бұрындарды құртыңдар деген. Басқа ештеме жоқ. Әй, біріңді бірің шалмай, біріңді бірің құртпай, әрбір қазақ бір-біріңді қайта көтермелесеңдер осы Қазақстан гүлдене бермейін бе? Неге аяқтан шала бересіңдер? Неге бүйірден түртіп ұра бересіңдер? Ай, оның судың да сұрауы бар дейді. Ол сол айтқан сөздердің бәрінің өзі ертең сұрауы болады Алланың алдында. Алладан қорқу керек, Алладан. Ол сендердің айтып атқан әңгімелерің бештейін. Сендер Алладан қорқыңдар шайнанайын, балалар. Алладан қорқып тура жол істеңдер. Тура жолда жүріңдер, біреу оны айт десе барып шаба бермей. Ақылға салып бер. Ол айтқан адамда ойланып айту керек, оның ертең бала шағасы бар, отбасы бар, ағайын туысы бар. Алланың бір қаһарына ұшыраса, сонымен жоқ болып кетеді, жоқ болып кетеді. Оны қою керек, бұндай әдетті, жаман әдетті қою керек. Ертең өзіңнің ақырыңды ойла, қайғайсың болсаң да. Ақырыңды ойла. Ертең қор боп қаласыңдар бәрің. Тура сөйлеп, тура жүріп, тура заңмынан істесеңдер айнан айын алғыстан басқа сендер ешкім қарғыс айтпайды. Тура жүріңдер, менің айтатыным сол. Таза болыңдар. Біреудің айт дегеніне өре бермеңдер. Жақсы аға, көп жасаңыз. Ал Аманбайға сіздің қосарыңыз бар ма бұл жерде? Бисмиллахиррахманиррахим. Енді бұл жерде жаңағы келіп кеткен адамдар айтып жатыр дегенде бұл біздің ағамыздың өзге бір дін әкеп жатқан жоқ қой. Былай алып қой, миссионер деген бір өзге дінді келіп алды деген. Бұл жерде біздің ағамыздың айтып жатқаны бұрынғы біздің ата бабаларымыз салт дәстүрі солардың киімі. Мысалға мен бір хикметті айтайын осы. Әне оны боран күні шығып кетіп, өзімше жылдамдатам деп, 96-ға барам деп, бір орта жолға барам деп, баттымда қалдым. Сағат бірде сөзі тоқтадым, сөзін әрі бері қаздым,
Osu şapanmen, osu bürkümen. Sodan keyin namazın vakti geldi. Köy kişiye girip namaz okuyun dep. Aşama girdim namaz okuyun. Sırtka çıkanda salkın eken uzun şapan. Sol aytayın dep otkan uzun şapanın hikmetin aytayın dep otur. Sol janağını kiyip alıp butta janağı juka salmak. Sol janağı uzun şapan menin maşinanın astın bärin kazıp. Sonra o karama karşı 50 metre yerde bir Toyota ma, Mitsubishi ma, bir turbası var, o dizelni eken körüp 3 şügit. 3 şügit kazıp atır, men 10 metre, 15 metre özüm jalgız kazıp jana. Sonra çıktım keyin karay. Sonra öyleyim, ana mınau menen netsem, ıngaysız jana boran burkay ma, bir de ana uzun şapanı giyip alğan özüme küş kuvat berdi. Janağa bir şapanın nesinde. Sonda küş payda boldu. Sonra sol kazıp ikintiye deyin kazdım da. Sonra ikintini okup maşinanın içine kaytardım. Maşinanın keyin burup aldım. Sonra kazıp çıkıp. Sonra maşinanın keyin burdum da. Sosun ikinti namazını okup koyup ketip kalgan dürüst bolmas. Ana jigittere barıp kömektesin dep küreğimdi alam dep sırtka çıkıp küreğimdi alıp alıp karasam. Üç jigit maşinanı tastap jayıp ketip baratım. Sonra men aytayın degen jana kiyimnің құдіреті. Енді бұл жерде Ağanın vağazı, kiyinindir de vardır. Örs çiğnanda, küş kuat. Sonda, bilaysa, ben oraz adamız. Mesela, 40 gündü oraz adamız. Ne? Sonda Allah Ta'ala janağı, kanda küş kuat beret. Ne? Gördün mü? Ya, dırs kuat. Şimdi, bu jörde tağı ağanın aytı atına, buna Kur'an'da Kazakşı oku vardır. Kazakşı okuqanda, misal, men de, көзілдір киетімін, минус екі. Мен жақыннан көрмейм, алыстан көреді. Сол осы қалай Құранды оқи бастадым, солай көзілдік тастадым. Ол да осы, енді қазір халық оянып отыр. Мысалға, бұл бір адамдарға кедергі болып тұр. Бұл ағаның істеп атқан ісі халықты оятып отыр. Халық оянып атқаннан кейін бір адамдарға кедергі болып тұр. Көз ашылады ғой. Өйткені нелерге барсаңыз, Құдайға, Құран оқуға шақырғанда барсаң, халықтың жаңағы айтып атқан нелерін бәрі бұрынғыдай емес, өзгеше қазір. Мынау имамдардың да істеп атқан тірліктері дұрыс емес деп. Мысалы. Үкіметтің де істеп атқан тірліктері бәрі халық ойынып отқасын бәрін көре бастайды ғой. Не, әрине. Енді осындай пайдалы істеп атқаннан кейін ол сол бір адамдарға кедергі болып тұр да. Ол істетпеу керек. Бір жағынан біздің ағамызды халықты оятып, қазақ халқының тектілігі екенін паш етіп, әлемге көрсетем деп атқаны ғой. Көрдіңіздер ме? Енді солай жаңағы несін кісіні алға бастырмасын, жаңағыдай жала жауып отқаны. Енді бұның соңы бұл жақсылыққа апармайды мысалы. Ол адамдардың өздерінің жаңағы ата бабаларға теріс қарауы мүмкін да. Алланың өзі теріс қарауы мүмкін істеген. Алла тағала айтады ғой, мен берген хабарым менің айтқан ісіме қарсы келген адам болса, мен жоқ қыламын да орнына басқа адамды әкелемін. Бар ғой Құран. Иә, бар. Бізде әрсіпті жоқ қылу мүмкін. Мынау Лұт пайғамбардың заманында істеген ісіне бір жеті жаңбыр жаудырды да жоқ қылып жіберді. Иә. Құт заманында қар жауды, боран соқтырды, жоқ қылып жіберді. Қазір бізге әрсіпті. Егер боран соқтырып күнді ызғар қылып жүрсін адамның бәрі қырық бар. Аллаға ол бірақ әп сәтті, Аллаға қарсы келген адамды Алла Тағала әп сәтті. Ал енді осы біздің ағамыз жаңағы осындай бір жақсылық істеп жатқанда бір адамдарға ол кедергі болып тұр. Содан кейін жаңағы не болса да осы жауап жатыр. Қаншама халық YouTube-тан көріп көздері ашылып жатыр. Иә, енді атамыз осы Абай шәкәрімдерді сол кісілердің жазып айтып кеткенін қайтадан жаңғыртып отыр ғой жалпы. Ешқандай басқа бір артықшылық жоқ бұл жерде. Абай атамыздың айтқаны бір жалғыз жүріп мыңнан алыстың дейді. Сонда ол кісі жалғыз жүріп қаншама халықты оята алмады ғой. Сонда ұйықтап қалған халық қой, ұйықтап тастаған. Шәкәрім ата айтып кеткен 10 грамм сумен 10 грамм суменен 10 литр судың құрамын өзгертемін деген. Өзгертеді деген. Сонда молекуласы көреді. Сонда мына Құранның оқыған сүресімен және дем салған суда 10 литр судың құрамын өзгертеді екен. Баяғыда әжелеріміз ауырып қалсақ суды алады да бірдеңені оқып беріп, жаңағы
Бүркіп жүреді. Бүркіп жүреді, шауып кетесің. Ана қызуың көтеріліп тұрған температураң бар. Сонда адам бойында 80% қан болса, жаңағы 80% қанды енді 5 литр дейік сонда, жаңағы бір стакан су сол өзгертіп тұр. Соны шәкәр мата жазып айтып кеткен. Бұны менің қатарымда түсінбейді деген. Бұны бір ғасырдан кейін солар, сол бір ғасырдан өткен біздер ғой. Иә, бізге келді. Енді мына ағаның айтып атқан қазір көріп түсінбейді. Үлкен түсініп отыр. Әлі де түсініп отқан үлкен жақтағылар болса, жоғары жақта отырған, оларға кедергі. Өйткені халық тоятпа керек. Енді қазір болса түсініп отқан адамдар, мынау асты дұрыс ішіп қазір, киімін дұрыстап отқан адамдар көбіне түсініп отыр. Мынау ағаның кітаптарын оқып, Құран кітапты оқып отқан адамдар соларға дұрыс сол кісілер түсініп отыр. Қазір сырттан хабарласып отқан адамдар бар ғой. Енді бұл жерде мынау ділдік қуаты, кімде ділдік қуаты көп болады солар түсінеді дейді. Ал енді жаңа ділдік қуаты төмендеп кеткен адамдар ол нені түсінбейді дейді бұл жерде. Тегінен ажырап қалған. Тегінен ажырап қалған, иә. Кімнің тегі әлі ұстап тұр өз тақтарын. Иә. Жаңағыдай түртпектеп олар қанша айтқан ойыны. Дұрыс айтасыз. Мына мен жаңа айтып өттім, мына YouTube-тың өзін қарап отқанда. Қазіргі жазылғанның өзі 56 мың бірдеме. Иә. Сонда бір сағатта 10 сағаттың ішінде 5 мыңнан 6 мыңға дейін адам көріп тастайды. Сонда бұл ақпаратты күнделікті адамдар аңдып отыр. Көру үшін. Иә, көріп отыр. Қаншама мықты-мықты адамдар хабарласып отыр. Сұрақтарын қояды. Олар өздері нелерін білгізді. Ораза бізбен қатар 40 күндік ораза ұстап отқан кісілер. Иә. Қаншама адамдар сұрайды, не ораза деп. Оразам дей ме? Оразам не ораза деп сұрайды. Енді ораза 40 күндік ораза жаңа. Иә. Енді жалпы адамдарға мынау масхабтан таратылған оразалар немен қалыптаспаған ғой жалпы халыққа. Ал енді мынау өзінің денсаулығына пайдасы бар, сондай бір мынау бір бәле жаладан сақтайтын әрбір сол оразалар бар ғой. Мынау ұстап отқан оразаның өзі өте адамға пайдалы. Біріншіден тазаланасыз. Екіншіден нұрға шомылып отырсыз. Мынау әрбір ұстаған оразаның өзінің несі бар. Адамның бойына беретін күш қуат. Мынау егер несе мен денемде шрамдар бар ма? Болған қазір сол шрамдар жоқ. Оразаның несімен. Ана ораза ұстаған сайын адамның денесі жанара береді. Тазарады, иә? Тазарады. Содан кейін Құранда жазылған. Ана айып пайғамбар. Анау тұрған суық суға шомыл дейді. Сонда суық судың пайдасы. Мен айтамын, 20 градуста суға шомылып отырмыз. 20 градус аязда суға шомылып отырмыз. Соны біреуге айтсам, анам екен дейді. 20 градус аязда құйынып суға шомылып отырсыз, соны біреуге айтсаң анам екен дейді. Енді қасындағы көріп тұрған адамдар ұнамады ғой, көрмеген адамдарға қойшы дейді де. Біз енді анау жаңағы құйынған судың өзінің қандай пайдасы бар? Иә. Адам бойына. Иә, біз енді көбінде құйынып жатырмыз, бұл өлелінің басында барып жаңағыдай нұры төгіліп тұрған жерлерден құйынамыз ғой. Ал енді сыртта да қазір құйынып жатқан адамдар бар ғой. Оны мен ойлаймын, сол бір жындылық қуатпен жаңағы сондаймен жаңағы қолданып жатқан. Бірақ қайтсе де суық судың адамға өзі пайдасы көп, иә, жалпы, иә. Қан тазалығына, қанның жүруіне жаңағы. Мынау қан тамырлары ашылады екен. Иә, иә. Мынау 19 дейді ғой, мынау орыстарда анау суға тойып суға түседі ғой. Суға тойып суға түседі, сол кезде дейді алла тағала түгіл әлемдегі судың бәрін жаңартады екен, тазартады екен сол уақытта. Ол міндет емес анау барып суатқа түсу. Сол күні үйде отырып үйдегі душқа түссеңіз де болады. Сол күні алып қойып шомылсаңыз да болады. Сонда бір жылдық өзіңізге қуат екен, бір жыл су ауырмайды екенсіз. Енді қазір мынау орыстардың несі келіп жатыр ғой, суға түсетін крещенский мороз дей ма? Ол жөнінде бір айтып кетсеңіз.
bilgeninizde? Sol akkaratta geldi. Köp kavuk var dedi solda. Sol bizde. Çünkü o ana suğa tüskünün kalaysam özlerin kol kalmay. Kebirler tüsüldü o ana suğun aslında kırıp gidi dal çıkalmay. Sonunda sertlik nelerim. Üstünetpegenden sonun köp adamlarga sınak geledi. Сол бул аппаратта келди. Жанагы суат деп көрсөтүп, ана мен христиан экен. Сонда ана адамдардын көбү ана коркунуч иблисин салып турган. Жана айтып отур, суунун пайдасы көп деп. Сонда ана коркунуч жүрөккө салгандан кийин алар өздөрүнө батыр сынак болуп, иблисин сыдыгын ишет жана. Солай барып түшкөндөр көбүнө сынакка түшөт. Сонда өйткөнү бул жерде эки не кой. Жерде Алла суду жана тазарыптыр. Адам баласы бир шоон болуп, өзүн бойундагы жаман кубат чыгарсын деп. А жанагыда иблис коркунуч салган кезде, анан сидигин ичип барган кезде, бул башкача нерсе түшөт. Сонда көп өзүн сынага алып, сондайлар көп жанагы. Осындай неде энди көрсөткөнү жанагы көп муздун астына кетип калган. Башка да жагдай жанагы. Бүтүр көп болду. А негизинен алганда ол барып өзүгө түшкөн жанагы пайдасы бар адам үчүн. Бул бирок өзүндө сай билүү, коркунучка салынбай барып жанагы баспалдагы болса түшөтүн. Өткөнү бир нерсе көрсөтөдү. Анасы келет да жана сууга секирип түшөт. Бала жанында карап тур, анасы кетип калып суудун астында. Анан агым суу кой. Алып кетти. Ол жанагы сактыктын нерси жок. Ондай болатын болса белдик байлоо, белине байлоо керек болуп чыгып жүрөт. Өткөн агымды суу канча айтканын алып кетет го. Ондай нени нетсе да бир сактык менен жасау керек. Энди ону койгандан кийин алар не кылмайт, 1 метрден ойоту го, мен болмаганды көрмөдүм да. Маган өзү немен көрсөткөндө айтып отур. Мындай хреске бойганда сонун астында. А, жакшы, энди бул да бизге бир энди халкка пайдасы тиер деп ойлойбуз энди. Бұл халық деген қазір көп оянып жатыр. Осы мына ағаның ақпаратымен өте көп оянады. Мына биліктегілер де бұны бәрін оқып отыр, көріп отыр. Бірақ бір адамдар ол кедергі болып отыр. Жаңағыдай тоқтату керек болып, жаңағыдай жала жауып жатқандарды сол. Өйткені миссионер де миссионер деген ол шетелден келген жоқ, осы жерде тумасы. Өш жерде тұраға да сыртқа да шықпайды мысалға. Өш жерде отырып өзінің ойын айтып, халықты оятып отыр. Өзінің білімдерін айтып отыр. Үйренген, оқыған, тоқыған. Бұл кісіге өзі берілген жобасы бар ғой, сол жобаны ол кісі орындап кету керек қой жалпы. Сондықтан сол жобаны орындау керек. Енді бұл жерде ең бірінші білісім несі ғой. Мына халықты оятпау керек, қараңғылықты ұстап, бойын қорқынышта. Мына айтады, ойбай, анау Қытай келіп бізді жаулап кетеді. Ол иблистің қорқынышы. Жаңағы мен айтқан судың да, анам бар суға түссе, маған суық тиеді. Не болмаса мен ауырып қаламын деген қорқынышта. А бірақ соны істеу керек, ол анау аталары, әжелері істеп кетті оны. Көрдіңіз бе? А жаңағыны істемесе жаңағы сол қорқынышты жаңағыдай. Әбіліс қорқыныш салып тұр, өзінің несін істейді. Сол сияқты мына орыс елі бізді жаулауға кетеді. Осындай әбіліс қорқыныш салады да, енді жаңағы бұл кісіге қарсы келіп отқандарға сондай әбіліс қорқыныш салып отыр. Мысалы осы мына не нетсе өздеріңе жаман болады дегендей көрдіңіз. Сол үшін осындай нелер. Былай алып барсаңыз қаншама халыққа бұл кісінің пайдасы тиіп жатыр. Мысалы айтқанда Құранды мен өзіме оқыдым, көзілдірік тастадым деді. Солай істеген мен де сол көзілдірікті тастадым. Оқып жүрген. Одан басқа қаншама адамға берген шипасы бар. Сол Құранды оқығаннан. Енді сөзін тоқтатар енді бұл жерде қанша жерден жаңағыдай бізге ортағымыз, ағамызды тоқтата беретін болса да бәрібір халық оянып отыр. Бәрібір халық өзіне халықты бәрібір жеңе алмайды. Қанша қырса да, қанша жапса да жаңағыдай. Дұрыс па? Енді
Allah'ın kasiyeti 99 atı var. Sonun içinde bir atı halk, el halk. Al halk, halk da bir Allah'ın atı. Kansa janağa bata bergende de sol bata kabul boldu dep adamların ömür jası uzargan, o ömürde de bar koy misal. Sonun biri Süleyman Peygamber misalga. Sonda daha da biraz neler var. Altyazı M.K.